Армыстыр ағайын жетсу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар топтамасы студияда Мөлдір Сапарова. Алдымен бүгінгі күнің басты деген тақырыптармен таныс болыңыздар. Сот жұмысы сапасын көтеру ел сенімі артуына кепіл. Алматы облыстық соты жылдық жұмысын қорытындылады. Өмір жолы өнеге көзі Талдықорған десанттық шабуылдау батальоны Ұлы Отан соғыс ардагері Боранбай Хасановтың майданда жүрген жолын картаға түсіріп жатыр. Ұлттық өнерді ұлықтаған ұрпақтың ұтары көп. Еңбекші Қазақ аудандағы саятшылық мектебінде 25 жас құсбегі тәрбиеленіп жатыр. Алагөл даму әлеуеті зор аудан. Қазақстан мен Қытай арасындағы темір жол, су шипалы Алагөл өңір экономикасын өрлетуге барынша қолайлы алғы шарттар. Соның тек дұрыс пайдалану керек. Бүгін аудандағы бір қатар нысандарды аралаған облыс әкімі Амандық Баталов осылай деді. Облыс әкімі бастаған делегация алдымен Шарал қаласының орталық жылу қазандығын аралады. Жылыту маусымы басында қолданысқа берілген бұл нысан құрылысына облыстық бюджеттен 1,6 миллиард теңге бөлінген. Жылу жүйелерінің жалпы ұзындығы 21 шақырымнан асады. 39 нысан жылуға қосылған. Жұмыстың бәрі автоматтандырылған. Мощность нашей котельной 17,2 гигакалории в час может выдать тепло. Біздің қазандықтың қуаты 17,2 гигакалории. Қазіргі кезде қазандық 60% жүктемемен жұмыс істеп тұр. Яғни тағы бір қатар нысандарға жылу беруге қуатымыз жетеді. Бізде 30 адам 4 ауысым бойынша жұмыс істейді. Тәулігіне 35 тоннаға жуық көмір жағатын қазандық үшін қажет қор жасақталған. Облыс әкімі енді көмірдің күлін де іске асыру керектігін, яғни құрылыс материалдарын шығаратын шағын цех қалу қажеттігін айтты. Осы қазандықтан жылтылатын нысандардың бірі спорт кешені. 2011 жылы салынған кешенде спорттың 10 түрімен айналысуға болады. Бүгінде мұнда жаттығып жатқан спортшылар жақсы нәтиже көрсетуде. У меня казар, когда кирилл поднял. Жду грустный сам грустный, вот с залда сегиз кон жас жүздік. Ол республикалы. Бүкіл Қазақстанның аймақтарының бәрінен келді. Ана солтүстік Қазақстан, оңтүстік Қазақстан, батыс Қазақстан барлығынан жүрді. Жыл сайын өтеді. Спорт мектебінде жоғары жетістіктерге жеткен оқушылардың бірі Әнел Сейітмұрат. Қыздар арасында бокстан өткен ел чемпионатында қола жүлдегер атанған. Мен Алагөл аудандағы спорт мектебінде бокс үйірмесіне қатысамын. Қатысып жүргеніме 2 жыл болды. Осы соңғы кезде Қазақстан Республикасы чемпионатына қатысып, қола жүлдегер атандым. Және де КМС разрядын алған болатынмын. Шекараның шебінде тұрған Үшарал әскерилер көп қоныстанған қала. Ауданның қоғамдық өміріне олар да етене атсалысады. Облыс әкімі 24-84 әскери бөлімінде болып, шекарашылардың жағдайымен танысты. Сарбаздар бүгінде заманауи әскери техника мен соңғы үлгідегі қарулармен жарақтанған. Основной видом оружия пограничника является автомат Калашникова. На данный момент вот автомат Калашникова ночной. К нему присоединяется прибор ночного видения, используемый для наблюдения стрельбы ночью. Также к нему присоединяется подствольный гранатомет ГП-25, калибр 40 мм. Өңірде экспортқа өнім шығаратын бірегей өндіріс орны Рыппром серіктестігінің филиалы. Жылына 600 тоннаға жуық балық етін өндіретін зауыт өнімдерін Германия, Голландия және мұхиттың ар жағындағы Канадаға жөнелтеді. Алагөлден көктерке аулауға берілетін лимит мөлшері өте төмен, сондықтан кәсіпорын шикізатты өзге жақтардан әкелуге мәжбүр. Мәселені шешуге облыс әкімі көмектесетінін айтты. Жалпы шекаралы өңірдің инвестициялық мүмкіндігі өте зор. Мұнда атқарылып жатқан жұмыстарға облыс әкімі жоғары баға берді. Данияр Болысбекұлы, Жасұлан Шымкенже, Абзал Нүсіпов, жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Хабарымызды жалғастырамыз. Судьяларға азаматтардың сот жүйесіне сенімін арттыру жүктелген. Осы орайда жемқорлықты жойып, сапалы қызмет көрсетуде Алматы облыстық сотында бірқатар жұмыстар атқарылды. Бұл туралы бүгін сала мамандардың өткен жылғы жұмысын қорытындылау жиында айтылды. Облыстық сот төрағасы азаматтарды қабылдау кестесі қатаң бақылауға алынып, сенім телефондары мен арыз шағым үшін жәшіктер қойылғанын айтты. Осы арқылы судьялар үстінен 45 азамат шағымданған. Сондай-ақ жиында сотқа түскен істерді қарағанда заңдылықтың
аяқталуы, апелляциялық істердің қаралу нәтижелері талқыланды. Жалпы 2014 жылы облыс соттарында 3800 қылмыстық іс пен 43000 азаматтық іс қаралған. Жиында қорытындылаған облыстық сот төрағасы Мейрамбек Таймерденов жаңа қылмыстық іс жүргізу кодексінің қабылдануына байланысты мамандардың біліктілігін арттырып, қызмет көрсету сапасын пысықтау жағын тапсырды. Жаңа қылмыстық пен жаңа қылмыстық істі қарау кодекстары қабылданғандықтан ол жерде өте көп өзгерістер бар. Следственный судья дейді ғой бізде, сонда жаңа судья тағайындалып жатыр. Ол әрбір қазір аудандық соттар ондай судьялар бар. Ол судьялар жаңағы егерде бұрын біз прокурор немесе жаңағы тергеушілер істі қалай қарап жатыр, біз оған қатыспасақ жаңа заң бойынша біз уже тергеу жүріп атқан кезде егерде солардың үстілерінен шағым түсіп атса, оны сол жаңағы следственный судья дейді ғой, тергеу судьясы сол қарайтын болады. Бүгін Алматы облыстық әділет департаментінде ашық есік күні өтті. Әр 90 соңында ұйымдастырылатын бұл шара дәстүрлі. Халықпен қарым-қатынаста жақсарту, заңнамалық актілерді түсіндіру, құжат рәсімдеудегі кейбір жаңа үрдістерді насихаттау мақсатын көздейді. Бұл жолы шағын және орта бизнес субъектілері үшін электронды үкімет тиімділігі, электронды жүйе арқылы жылжымайтын мүлікті тіркеу, арыз өтініштер жазу жолдары түсіндірілді. Сондай-ақ көпшілік тарапынан түрлі сұрақ туындайтын туу туралы куәлік рәсімдеу, некеге тұру жағдаяттары талданды. Шарада 2015 жылдан бастап қолданысқа енген жаңа заң актілері аясында да түсіндірме жұмыстары жүрді. Халықтың басым бөлігі енді жылжымайтын мүлік мәселесі бойынша келіп жатады. Өйткені көптеген алу-сату мәселелері үй алады, жер алады, соның тіркеу мәселесі бойынша. Сонымен қатар ахар саласы бойынша ол күнделікті келіп жатқан халық. Өйткені туу тіркейді, заң некеге тұруын тіркейді, күнделікті қанша азамат дүниеге келіп жатса, сол дүниеге келген азаматтарға туу туралы куәлік алу керек. Оның бәрі қазір бізде 2008 жылдан бері электронды түрде компьютерді ашып қарап ақ, және де ол азаматтарға жауап беруге ыңғайлы болып отыр. Алматы облысында жаңа жылдан бері ішімдігі ішіп және есірткі қолданып рөлге отырған 300-ге жоқ жүргізуші ұсталды. Олардың басым бөлігі мас күйінде темір тұлпарды тізгіндеген. Сондай-ақ 20-дан астамы есірткі пайдаланған деп күдіктелуде. Бүгінде жиналған барлық материалдар сотқа жіберілді. Оларға 2015 жылдың қаңтарынан бастап енгізілген жаңа заң бойынша шаралар қолданылмақ. Жалпы ішкі істер департаментінің мәліметінше соңғы аптаның өзінде жол сақшылары облыс жолдарында 40 жүргізушіні мас күйінде ұстаған. Фактілердің көпшілігі Талдықорған қаласы мен Талғар, Еңбекшіқазақ және Қарасай аудандарында тіркелген. Мас күйінде және есірткі заттарын пайдаланып көлік жүргізген жүргізушілер 3 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылды. Сонымен қатар бір азаматқа қатысты жауапкершіліктің қатаңдатуына байланысты екінші мәрте мас күйінде көлік жүргізгені үшін қылмыстық іс қозғалды. Жалпы алғанда былтырғы жылдың осы мерзімімен салыстырғанда бұл көрсеткіш 213%-ға артып отыр. Бұдан былай әскерден жалтарғандар да жазаға тартыла, тіпті бір жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Жаңа заңның талаптары Ескелді ауданы қорғаныс істері жөніндегі бөлімінде өткен жиында белгілі болды. Аталмыш ауданда 2014 жылдың күзгі әскери шақырылымы өз деңгейінде орындалып, 100 шақты азамат әскер қатарына жіберілген. Енді көктемгі шақырылымға дайындық пысықталып жатыр. Қарулы күштер қатарына алу жұмыстарын өз деңгейінде атқару және болашақ сарбаздардың денсаулығындағы кінәраттарды дер кезінде анықтау жауапты тұлғаларға нақты міндеттелді. Ал Көксу ауданының прокуратурасы мен ішкі істер бөлімінің қызметкерлері жиналғандарға жаңа кодексті түсіндірді. Бұдан былай әскерге барудан бас тартқандарға қатаң шара қолданылмақ. 2015 жылдан бастап біздің мемлекетте жаңа кодекс енгізіліп отыр. Сол кодекстің ішінде әскерге бармаушыларға 377-ші, 378-ші статьялар бар. Сол статьяларда жазылған әскерге барғылар келмейтін балаларды 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады, немесе 1 жыл көлемінде бас бостандығынан айырылады. Біз негізі ол баптарды бірден қолданбаймыз. Жастарды патриоттық сезімде тәрбиелеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз.
Хабарымызды жалғастырамыз. Лотан соғысының ардагері қарт десант Хасан Боранбаевтың майданда жүріп өткен жолы картаға түсірлет. Бұл жұмыспен Талығорғандағы десанттық шабылдау бригада сайланыспақ. Қазір әскери топографтар майдангердің қолындағы бар құжатты зерттеп жатыр. Хасан Хисматұлы қашанда өзін қатардағы десант санай. Расында ол Талығорғандағы 18-404 әскери бөлімінің штаттан тыс кеңесшісі. Әрдайым осында келіп, жас жауынгерлердің дайындығын бақылап, кеңес беруден жалыққан емес. Сарбаздар отаншыл, елжанды болу керек деп білет. Біздің соғыста жеңіске жетуімізде, патриот болғанымыздан, тіпті неміс фашистері кеңестің бір жауынгеріне өздерінің 10 солдатын беруге дайын болған. Отанды қорғау деген ер жүректілікпен, еліңе, жеріңе деген сүйіспеншіліктен тұрады дейді. Ұрпаққа да айтар осы. Жастарға ылғи айтатын бір ақыры, өздеріңе мықты болыңдар, сезімді болыңдар, білім алып тұрсыңдар, өзіңнің ар намысыңды сақтауға тұрсыңдар, еш уақытта өзіңді төмендетпе, қандай болсаңдар да. Хасан Боранбаев радист болып аттанып қиыр шығысқа түсет. Одан кейін Москваға жолы түсет. Десантшы болу арманы осында жүзеге асат. Жедел курсты тәмамдап, десантшылар полкымен батысқа жөнелтілет. Украинаны, Венгрияны, Австрияны, Румынияны, Чехияны азат етуге қатысады. Қазір майдангердің әр құжаты жинаған материалдары қаралып, сұхбаты да таспаға жазылып алынуда. Осының негізінде әуе әскери десанты мен Хасан Боранбаевтың майдан даласында жүріп өткен жолының картасы жасалды. Оның бір данасы әскери бөлімнің фотогалереясына, енді бірі ардагердің жеке музейіне қойылады. Карту вашего боевого пути вам на память от нас. Спасибо, надо, конечно. Я думаю, там стороны будут у меня стенд вот такой. От ВДВ до ДШБ. Лотан соғысының ардагері Хасан Хисматұлы келді. Ол біздің командир батальондармен жеке сұхбаттасу өткізіп, өте өзінің тәжірибесін, өзінің білгенін, қазақта мақал бар ғой, көп білгенін емес, көп көргенін сұра дейді. Сол міне өзінің жаңа Лотан соғысында болған бастан өткенін, кешкенін бәрін айтып бізге түсіндіріп берді. Биыл Хасан Ақсақал 90-ға шықты. Жеңістің 70 жылдық мерейтойына дайындығы ерекше. Оған жетуімнің өзі баға жетпес бақыт деп біледі. Жақын арада 3-ші кітабын жазып бітірді. Еңбегінде соғыс туралы естеліктермен қатар бүгінгі отан қорғаушылардың ерліктері жайында да материалдар бар. Қарлығаш Қайпекова, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Украинадағы жағдай ұшығып тұр. Донецк пен Луганск ұлттық республикасына Украинадағы әскерлер жүздеген шабуыл жасап үлгерген. Ал сол уақытта Еуроодақ Ресей Федерациясына қарсы санкцияны ұзартуға қатысты келісімге қол қойды. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Соңғы тәулікте Украинаның шығысындағы қақтығыста 5 украин сарбазы мен қарапайым үш азамат мерт болды. Осы уақыт аралығына дейін Донецк пен Луганск ұлттық республикасына украиндық әскерлер жүздеген шабуыл жасап үлгерген. Жараланғандардың барлығы Артемск қаласындағы ауруханаға жеткізіліп, көмек көрсетілуде. Дәрігерлердің мәліметінше 50-ге жуық адам жарақат алып, оның үшеуі ауыр халде жатыр. Жарық пен жылуы жоқ елді мекендерден жұрт үдере көшіп жатыр. Бүгін Евроодақ Украинадағы жағдайға байланысты жиын өткізіп, Ресейге қатысты саяси ұстанымдарын айқындап алды. Кеңес барысында Ресейге қарсы санкцияны жарты жылға жалғасуына Грекияның сыртқы істер министрлігі қарсылық танытып еді. Дегенмен Никос Коциас артынша одақтағы әріптестермен мәмілеге келіп, санкцияны жалғасуына келісімін берді. Ал алдағы аптада Евроодақ елдеріне кіруге тыйым салынған Ресей шенділерінің тізімі тағы да толыға түспек. Евроодақ осындай шаралар ғана Украинадағы қантөгісті тоқтатып, Евроодақ пен Ресей арасындағы түсінбеушілікті жоюға ықпал ете алады деп шешті. Нидерландыда телерна ғимаратына қарумен кірген адам тұтқындалды. Нидерланды корольдігінің Хильверсум қаласында НОС арнасының студиясына кешкі жаңалықтар шығарылымы кезінде қаруланған ер адам баса көктеп кіріп, тікелей эфирге шықпақ болған. Тапаншасын кезеніп, бос студияны аралап жүргенде оны полиция тұтқындап үлгерді. Оқиғадан арна қызметкерлері жапа шеккен жоқ, тек кешкі жаңалықтары эфирге шықпады. Топтаманы дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы.
өзгеде тақырыптар жөнде. Мамандықты саналы таңдау жұмыссыздыққа ұрынбау кепілі. Өкінішке орай қазіргі буын мамандықтың мәнінен гөрі сәніне назар аударады. Нәтижесінде елімізде басартық экономистер, заңгерлер, қаржыгерлер көп. Сондықтан жастардың мамандық таңдауында ата-аналар ықпалы зор дейді Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің проректоры Марат Мальтекбасов. Бүгін жоғары оқу орны әкімшілігі Талдықорған қаласы бойынша мектеп бітіретін түлектер ата-аналармен кездесті. Кәсіптік бағдар берді. Қазақстанда 139 жоғары оқу орны бар. Көп салалық жағынан Жетісу мемлекеттік университеті 8-ші орында. Бүгінде мұнда 7 факультетте 40 мамандық бойынша білім беріледі. Өз түлектерін жұмысқа орналастыру жағынан да білім шаңырағы ел бойынша алдыңғы қатарда. Орташа пайызды алып отырсақ, Қазақстан бойынша 75% ғана жас түлектер жұмыспен қамтылып жатыр. Осы мәселені шешу үшін біз Алматы облысына акиматымен, содан кейін білім беру бөлімімен тікелей келісімшарт отырып, осы проблеманы шешу үшін бұл пайыздық санын біз қазір 82% көтеріп отырмыз. Ал педагогикалық мамандықтар бойынша 100% біздің түлектеріміз осы облысты қамтып отыр. Бүгін Талдықорғандағы Достық үйінде «Менің Қазақстаным» атты өнер фестивалі өтті. Байқау Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арналды. Жеңімпаздар Астанада өтетін республикалық фестивальде Алматы облысы атынан шығатын болады. Байқау өзге ұлт өкілдері арасында ұлттық өнерді насихаттау, мемлекеттік тілді дәріптеу мақсатын көздейді. Шараға өңірдегі этномәдени бірлестіктер атынан 12 өнерпаз қатысты. Олар қазақ тілінде тамылшыда ән салып, ұлттық аспаптарда ойнады. Арасында түрік ұлтының өкілі Үшқоңырлық Сабыр Гусейнов та бар. 10 жасынан қазақтың қара домбырасын серік еткен ол тыңдарманды тәнті етті. Өзгелерден ерекшелігі Сабыр күй шығарады. Бүгінде репертуарында 3 күй бар. Әділғазылар назарына ол туған жеріне арнап шығарған 3 қоңыр күйін орындады. Талабы таудай таланты ерек өнерпаз Астанаға баратындар тізіміне бірінші болып ілікті. Менің әкем өзім музыкант, 20 жыл қазақ тойлары өткізеді, қазақ мейрамларды өткізеді. Дауысы қатты ұнаған маған осы аспаптың. Менің жүрегіме жақын деп барып мектепке қатысып оқыған. Бұл байқау өзге этнос өкілдерінің арасында осы қазақ тілін, қазақ мәдениетін, қазақ өнерін, қазақ музыкасын насихаттау, оның қолдану аясын қазақ тілінің кеңейту мақсатында өткізіліп отыр. Бұл бүгінгі облыстық байқауға осы аудан қалалардан ең мықты деп сарапталып келген ауданның қаланың жолдамасымен келген үздік өнерпаздары қатысып отыр. Құсбегілік жылдан жылға жанданып келеді. Ұлттық дәстүрге осы күні балалардың да қызығушылығы артқан. Саятшылық өнердің үлкен мектебі Нұра ауылында қазір 25-ке жуық құсбегі бар. Олар шәкірт дайындап, ірі жарыстардан жүлделі болып жүр. Тілшіміз Мұхит Тоқтасын бүркітші балалармен саятқа шығып қайтты. Баяғыда бір аңшы, атам өлсе қойылар, атан өлсе сойылар. Мұндай қыз қансонар, маған қайдан табылар деп, атасы өлгенде де бұрылмай кеткен көрінеді. Нұралы құсбегі балаларда саяшылық десе, ішкен асын жерге қоюға дайын. Бүркітінің тілін таба білген бұл балалар аудандық спорт мектебінің Нұра ауылындағы саяшылық бөлімінде тәрбиеленеді. Қазақстанда мұндай мамандықта 5 облыста үйретеді. Алматы облысындағысы осы Нұрада. 30 оқушы қазір құсбегіліктің қырсырын көкейлеріне тоқуды. 4 сыныптан бастап бүркіт ұста. Атам өз үйреткен, атам өз бүркітші болған атақты. Мен бұл бүркіт өз балапан бүркіт бір жасар жаңадан бір жасқа тоқым. Жаңадан биыл ғана ұстағанбыз. Асау әлі жойын қолға үйретілмеді да бұл. Мен үйретіп осы жарыстарға апарып осы бүркіттің бағын сынап көру. Бүркіттің атын ақжелке. Шыдамдылық пен ептілікті талап ететін өнерге әйгерім Жан Қылышбай да ерекше қызығады. 16 жастағы бойжеткен бүркітшілер әулетінде туылғандықтан бала күнінен қаршыға сұңқар баулып өскен. Қазір өзінің ақ тілек атты бүркіті бар. Қыз балаға негізінде ауыр, бірақ қанша ауыр болса да бұл ұлттық дәстүрімізді одан ары жалғастыру мен үшін міндет деп ойлаймын. Тек қана жеңіл жолмен
жеңіске жеткім келмейді. Өзім бірінші дайындалып, үйреніп алып, кейіннен барып, мақпалап кен сияқты жарысқа шыққым келеді. Ауылдағы құсбегі балалардың үшеуі саяшылықтан спорт шеберлігіне үміткер. Бұл қатарға жақында Елдар Советбек те қосылды. Ол қыран баптаумен құсының шеберлігін республикалық турнирда көрсетіп, жүлделі орыннан көрінген. Бүркітім арқасында мастер спорт атағын алдым. Енді осы бүркітім бұлай менің досым сияқты. Осын ары қарай жалғастырып, оқуға кетсем досым алып кетіп, осы жарысқа әкесемін деп ойлаймын. Құсбегілер мекені Нұрауылы таулы қыратқа жақын. Жас саяшылар бос уақыттарында осылай топтасып қызық құрады. Бүркіттерін қоянға жібереді, шырғаға салады. Құс патшасы саналатын сенімді серіктерін әрі қырынан баулайды. Оларды жуықта үлкен деңгейдегі бәсеке күтіп тұр. Мына бесі күні Жамбыл облысында жастар арасында чемпионат Қазақстан өтеді. Бес бүркітшіміз барып сол жарысқа қатысып қайтады. Қыраннан қырағылықты үйренген қазақ үшін 3000 жылдық тарихы бар құсбегілік ұлы мұра. Оны дамытуға нұралық жас өспірімдер барын салуда. Мұраттары әр ұлттың басына бұйыра бермеген текті өнерді биік деңгейге көтеру. Еңбекші Қазақ ауданынан Мұхит Тоқтасын, Степан Мирешко, Жетісу арнасы. Спорт тақырыбы. Бүгін Текелі қаласындағы жаңа спорт кешенде алғаш рет ауқымды шара ұйымдастырылды. Жалпы дене дайындығынан ашық біріншілікке әр аудан қалалардан 70-ке жуық спортшы келіп 8 команда қатысты. Мақсаты велоспорттан спортшылардың қыс мезгіліндегі дайындықтарын анықтау. Облыстық жарысқа қатысушылар кросс, турник, бір орыннан ұзындыққа секіру, қашықтыққа жүгіруден өз мүмкіндіктерін байқап көрді. Жарысты Текелі қалалық спорт бөлімі мен Талдықорған қаласындағы Андрей Кивилев атындағы облыстық велоспорт мектебі бірлесіп өткізіп отыр. Таза ауа аясындағы жаттығулар көктем айларында өтетін велоспорт жарысына алдын ала шынықтырады, дейді қатысушылар. Қазір Қазақстан ұлттық құрамасындан маутин байктан. Былтырғы жылы жылдың басында қыстық чемпионатты жүлдегері болдым. Жылдың аяғында Киевлев атындағы байктың жеңімпазы болдым. Енді қазіргі алда Таджикистанда болатын катуныға дайындалып отырмын. Қазір Текелі қаласында таза ауасы, табиғат бізді алдағы жарыстарға көп күш береді, шыдамдылық береді, таудағы жақсы ауа. Талдықорған медициналық колледжінің оқытушылары арасында спартакиада өтті. Мекеме ұжымының ұстаздары өзара бірнеше топқа бөлініп, президенттік көпсайыс, көңілді старт және волейболдан сынға түсті. Спортпен айналысқан адамның иммундық қабілеті артып, сергек жүреді. Бұл медицинада дәлелденген. Сондықтан осы қағидатты күн тәртібіне қойған дәрігерлер турнирге белсенділікпен қатысты. Дәстүрлі жарыс наурыз айында Талдықорған қаласындағы барлық жоғары оқу орындары мен колледж ұстаздары арасында өтетін спартакиада ойындарына іріктеу болды. Жалпы бізде цикл әдістемелік комиссияның номер бірінші оқытушылары жылда жеңімпаз атанып жүр. Биылда барлық оқытушылар, соның ішінде әкімшілікте жақсы үлкен дайындықпен келді. Енді біз бұлның өткізген тағы бір маңыздылығы оқушыларға, ұстаздардың өткізіп отқан жарысы оқушыларға үлгі болсын деп есептейміз. Және біз спортты әрқашанда қолдаймыз. Ардақтағайым, бүгінге келіп түскен ақпараттар легосындай болды. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.